Алматыда коронавирус жұқтырғандар саны азайып келеді. Осыдан 10 күн бұрын ауруханаларға бір тәулікте 700-дей науқас жатқызылса, қазір олардың саны 400-ге жетпейді. Емделіп шыққандар қатарда артып келеді. Үй жағдайында ем қабылдап жатқан тұрғындар саны 14200-ден 7400-ге төмендеді. Қазір стационарларда 3669 науқас емделіп жатыр. Сондықтан провизорлық орталықтар мен инфекциялық стационарлар жабылып жатыр. Мәселен, осы аптада Халық Арена ковид жұқтырған науқастарды қабылдауды тоқтатады. Өткен ауруханаларда орын жеткілікті, эпидахуал жақсарып келеді.